Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін 102-ші сабақ, өзіңді тексер. Алдымен сабағымызды бастамас бұрын менің арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңдар. Күнделікті сабақтар шығып отыратын болады. 102-ші сабақ санды және әріпті өрнектер, теңдеулер, есептер. Бірінші есепке қарайық, есепті шығар. Наурыз мерекелік концертіне әр сыныптан 3 оқушыдан 4-ші сыныптың оқушылары қатысты. Концертке неше оқушы қатысты? Яғни есептің шартын жасап аламыз. Әр сыныпта 3 оқушыдан және 4-ші сынып оқушылары қатысты. Яғни бізге бұл жерде белгісіз концертке неше оқушы қатысқаны. Шешуі, әр сыныпта 3 оқушыдан қатысса, 3-ті көбейтеміз 4-ке. 3-ті 4-ке көбейтсек, 12-ке тең болады екен. Жауабы концертке 12 оқушы қатысты деп жазып аламыз. Келесі балалар бізде номері 2-ші есеп, есепті шығар. Қазақша күреске келген балуандар 3 топқа бөлінді. Егер әр топта 4 балуаннан болса, онда күреске барлығы неше балуан келді? Яғни шарттың құрамыз бөлінді 3 топқа, әр топта 4 балуаннан деп жазамыз. Барлығы белгісіз неше балуан келді? Енді шешіп көрейік. 4 балуаннан болса, әр топта 4-ті көбейтеміз 3 топқа. 4-ті 3-ке көбейтсек, 12-ге тең болады екен. Жауабы күреске барлығы 12 балуан келді деп жазамыз. Келесі балалар бізде 3-ші есеп, өрнектердің мәнін тап дейді. 70 азайту жақша ішінде 80 азайту 40 тең. 80-нен 40-ты азайтсақ, 40 болады екен. Енді 70-тен 40-ты азайтсақ, тең 30 болады екен. Бірінші өрнектің мәні 30-ға тең болады екен. Келесі, жақша ішінде 90-нан азайтамыз 30-ды, 60 болады екен. Жақшаның сыртында 20-ны қосамыз 60-ға. 20-ға 60-ты қоссақ, балалар 80 болады. Екінші өрнектің мәні 80-ге тең. Енді келесі 3-ші жақша ашылған 65 азайту 17. 65-тен 17-ні азайтсақ, балалар 48 болады екен. 48-ге қосамыз 29-ды. Тең 77-ге тең болады екен. Келесі балалар бізде 4-ші есеп, есепті шығар. Наурыз мерекесіне қатысу үшін әр қайсысында 3 адамнан 8 топ қонақтар келді. Олар 4 адамнан киіз үйлерге жайғасты. Қонақтар неше киіз үйге жайғасты дейді. Есептің шартын құрамыз келді 3 адамнан 8 топ. Жайғасты 4 адамнан киіз үйге жайғасты. Киіз үйге қонақтар неше киіз үйге жайғасты, соны біз табуымыз керек. Яғни шешуі 8 топты, яғни 8-ді көбейтеміз 3-ке. 3 адамнан 8 топ болғандан кейін балар 8-ді 3-ке көбейтеміз. Тең 24 болады екен. Енді 4 адамнан киіз үйлерге жайғасты. Сол себепті 24-ті бөлеміз 4-ке. Тең 6 болады екен. Сонда жауабы 6 киіз үйге қонақтар жайғасқан екен. Келесі балалар бізде соңғы 5-ші есеп, теңдеулерді шеш. Жақшаның ішінде 96 азайту 37, жақша жабылған азайту x тең 27. Енді біз бұл жерде
X-ті табу үшін балалар 96-тан 37-ні азайтамыз. Сонда 59-ға тең болады екен. Енді жазамыз 59 азайту X тең 27. Енді X табу үшін X тең 59-дан 27-ні азайтамыз. X тең 32-ке тең болады екен. Енді екі жақты тексереміз. 96-тан азайтамыз 37-ні. 59 болады. 59-дан 32-ні азайтсақ 27. Яғни 27 тең 27-ге. Енді екінші теңдеуге келеміз. Жақшаның ішінде 62 азайту 27. Жақшаның сыртында игілік қосу. Яғни мәні бізде 36-ға тең болу керек балар. Енді теңдеуді шешейік. Теңдеуді шешу үшін игілік қосу. 62-ден 27-ні азайтсақ, балар 35 болады екен. Игілікті қосу 35 тең 36 деп құрып аламыз теңдеуді. Енді игілікті табу үшін игілік тең 36-дан 35-ті азайтамыз. Игілік тең 1-ге екен. Енді екі жақ тең дейміз, соны тексереміз. Астында 62-ден азайтамыз 27-ні 35 болады. 35-ге 1-ті қоссақ 36. Яғни 36 тең 36-ға. Балар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Менің арнама тіркеліп қойыңдар. Сау болыңдар.